Şota benim arnamda videonu uzak kutup kaldınızdır mı? Zato combo Camry 50'ye terz drive mi? Кез келген көлікті демей қояйын. Әдетте көлікті жаңадан сатып алып, бірнеше жыл қолданған соң сатарда бастапқы құнынан әлде қайда азырақ сұрайсың. Бұның Камриге дым қатысы жоқ. Девальвацияны ескергеннің өзінде Камриді көп жылдан кейін қымбат сатуға болады. Бұны практика дәлелдеді. Мынаны гаражға 10 жылға қойып қойсаң, 40 миллионға сататыны күмәнім жоқ. Камри 50'ге мінгенде алғашқы сезім. Қаладағы бүкіл приоралармен жарысып, жанын шығарып орнына қойған соң Бахандиден бір бургер жеп, политехтің қыздарына барып пантавац етін келеді екен. Батырханчик стайл. Мынау менің инста парақшам, жазылып қой. 50'лік Камриге талпынсаң, сатып аларда не нәрсеге мән беру керек екенін бүгін түсіндірем. Видео пайдалы болсын. 2011-2014 жылдар аралығында шыққан Camry 50 колесада толып жатыр. Ассортимент көп болғанымен бағаның төмендеуіне бұл әсер етпейді. Сүйретіліп шаршап қалған Пятятканың өзі 7,5 миллион сұрап, жақсы сақталғаны 14 лямға өрмелеп шықты. Меніңше Camry алып сатумен алысатындар мазохист. Оларға сату процесі ұнайды. Қазақтың маразым шегін тексеруден ләззат алып, ешқашан жалықпайтын сияқты. Камри алғанда шанағын мұқият тексер. Бізде көбісі бүйтіп көзін жұмып алады ғой. Қарамай алсаң, кейін көңіл күйің нәскеге бірақ түседі. Сондай-ақ лак бояуына мән беру маңызды. Бояуы Камридің нашар түсі. Шанағы бүтін 50'лік Қазақстанда жоқ десем, сөзім 98,6%-ға рас болып шығады. Тіпті мына жақсы состояниедағы Камриіміздің мына бамперы боялған. Макс, кел көрсетейік. Міне жарылған жері. Қараңыз. Саңылауы орнында емес. Яғни алдынан соққы болған. Мынау енді классика. Кез келген Камри 50'ліктің иесі осындай шыбын қағар қояды. Бұны шешкен кезде проблема туындайды ғой. Темір бекіткіштің астында жаман іздер қалады. Сосын капотты бояуға тура келеді. Негізгі оптикамен тұманға қарсы шамы уақыт өте келе қараяды. Мына жылтыр детальмен радиатор торындағы хром бұлжырап әбіржейді. Мынанікі көрініп тұр, ауыстырылған. Жолдарына қыста реагент себілмейтін Алматы, Тараз, Шымкент сияқты оңтүстік қалаларда Камри шіріп үлгерді. 10 жасар Камриден капот, жүк салғыш қақпағы, шатыр, әйнек, жиегі және алдыңғы қанаттарының маңайынан коррозия ошағы табылады. Англиядағы Оксфорд университетінің ғалымдары қазақтардың Камриге махаббаты неден туындағанын зерттеп, көлемді диссертация дайындап жатыр. Материал жарыққа шыққанда сіздерге міндетті түрде тәржімалап берем. Осыдан 10 жыл бұрын мықты жағдайдағы Қырқовканы сатып алуға мүмкіндігім болды, бірақ мен салоннан Volkswagen алайын деп шештім, кейін өкінгенім ай. Сатарда мен машинам 2,7-ге бағаланады, ал Camry XV 44,5 лям тұрады. Не үшін? Неге? Соны зерттеп жатыр ғалымдар. Меніңше XV 50 Камридің ең сұлу шанақтарының бірі. Алдынан, артынан әдемі жалпақ көрінеді, бірақ шетінен пропорциясы дұрыс емес. Пілден ек қабат болған антилопа сияқты. Неліктен? Алдыңғы тіреуіштері дөңгелектің центріне апармайды. Көптеген сұлу модельдерді зерттесеңіз Google-да. Мына центрі мен тіреуіштің сәйкестігін табасыз. 50'ліктің алдыңғы ойысы артқа жылжытылған, сондықтан онша емес. Бұл моторды қызық кетуден құдай сақтасын. Алюминийден жасалған, басына ыстық соққы келсе есеңгіріп қалады. Помпасына қарап қойыңыз, суыту жүйесі мен радиаторы Зеленскийдің репутациясындай таза болсын. Камриге мініп ап, күндіз бизнесте таксап айттап, түнде музыканы бақыртып қойып стори түсіргенге не жетсін? Жігіттер ойнарзан, күлкі қымбат деген абай атамыз. VATTEC KZ көлік жууға арналған техникалық құрылғы өндірумен және сатумен айналысады. Осы компанияға хабарласқан азаматтар кәсібін дөңгелетіп, күн сайын 200-300 мың теңге көтеріп жатыр.
Мынандайды өз қалаңызда көрген шығарсыз. Купюра мен монетаны бүйірінен саласыз. Ақша қабылдау аппараты тартпаспайтын берік металдан жасалған. 150 жыл гарантия, ішіндегі бөлшектері шетелдік. Егер қағаз ақшаның түрі қандай болатынын ұмытып қалсаңыз, Visa, MasterCard, Caspi QR системасы бапталған. Кез келген құрылғысына толық гарантия беріп қана қоймай, сервистік қолдау көрсетеді. Қазақстан бойынша 800 кәсіпкер VATTEC KZ-ке сенім артып ризашылық білдірді. Бір сөзбен, самомойка және автомойка ашуға арналған барлық кәсіби техника осы жерден табылады. Мінекей номері, жігіттер WhatsApp-қа да жауап береді. Жүк салғыш қақпағын салоннан ғана ашасың ба? Батырман көріп тұрғаным жоқ. А, бұлай ма? О, базар жоқ. Ұстай ма екен? Ұстамайды ғой мынау. 520 литрден асады жүк салғыш көлемі. Енді біраз зат сият. Бензобак люгін қарашы. Дәу ғой. Неге сразу мынандай қылып істемеген? Тұтқасын қойып бит тартатындай. Қалай ашылады? Базар жоқ, кетіп қалған Камри. Сапасы қайда? Жылын қапты. Машина 14 миллион тұрады. Доводчигі де бар шығар? О, базар жоқ. Салондағы басты проблема сықырлайтын пластик, беті жарылатын шынтақ тіреуіш, түрі әбіржейтін былғары. Орындықтары жаман жынға тетіна шеткі секциялар мүжіліп қалады. Неліктен мынаған чехол жабылған? Өйткені түрі қашып кеткен. Ары қарай, мынаның одометрдегі көрсеткіші 63 мың дейді. Атаң басы 63 мың. Рөлге қарасайшы, 263 шығар бәлкім. 2014 жыл күндізгі жарық шамы, push start, USB Type-C, телефонда сымсыз қуаттау жүйесі атымен жоқ, даже мен дамасымда бар. 10 лямға осын аласың ба? Не мазохистсің ба не? Бізде орташа комплектация, екі аймақтық климат контролімен, қараңыздар, рөлі қарапайым полиуретан. Мультирольда тек қана мультимедиа батырмалары, топ комплектацияда мына жерде ағаш болады, шеттері былғарымен қапталған. Меню баптауларының батырмалары мына жерде орналасады, ал круиз контроль интрегі мына жерде. Енді білетіндер біледі ғой. Материалдар сапасы жаман емес. Toyota бұл тұрғыда деңгейін түсірмеген ешқашан. Өкінішке қарай 14-ші жылы панорама болмаған. Мені таңғалдырғаны артта орын көп екен. Камри Қазақстан демографиясын көтереді. Оң жақ жолаушының алдындағы қалтасы дәу, тіпті картошка егуге болады. Дәу болғандықтан көп адам бұл жерге нығыздап заттарды сала береді де, кронштейндер шыдамай тырс етіп сынып кетеді. Сондықтан абай болыңыздар. Екі стақан қойғыш, 12 вольт адаптер, таксистерге ұсақ түйек ақшаны сақтауға қойма бар. Бір USB порт, ол стима, стимима, хызы. Тағы бір 12 вольт адаптер, біраз зат сият. Нормально, Камри как Камри. Твою мать, не айтам басқа. Ал сен білесің бе, Камри 50-де механика болмаған, мұнда 6 сатылы жапониялық айсин. 2 ARFE мен U760E деген индексі бар автомат жұптасады. Майын уақытылы ауыстырсаң, 300 мыңнан артық мінсіз қызмет атқарады. Майын уақытылы ауыстырмасаң, гидромуфта сальнигінің амбробені шығады. Сальник түкті емес, бағасы арзан. А вот жұмысының құны дес қымбат. 2,5 литрлі Камридің автоматы жиі кете бермейді. 3,5 V6-ға мініп алған жігіттер бағдаршамнан бағдаршамға жарыса бергендіктен 60-70 мыңда гидротрансформаторын ауыстырады. Соларға жаным ашиды расымен. Аспасы жақсы, жолда басқа камерелермен жарыспасаң, жөндеу орталығының қызметкерлері сені ұзақ күтіп қалуы мүмкін. Жиі қызып кететін тежеуіш дискісі колодкадан бұрын ауыстырылады. Стабилизатор втулкасы жиі кететінін камериоттар жақсы біледі. Ал сайлент блоктар, интрегтер және амортизаторлар ұзақ өмір сүреді. Білмей, мен үшін Камридің иесі болу қорқынышты. Бір жерге паркингке қойсаң, я айнасы жоқ, яке Камридің өзі әумейін. Қалай жүресіндер, постоянно валидолдарын қалтада ма? Арзан Камри елең еткізе ме?
Қазақтардың Камриге махаббат секілді ұрылардың модельге құштарлығы таусылмас. Ресейден әкелінген талай машинаның арты ашылдығы. Тіпті залогтағы көліктерді Қазақстанда тіркеу дерегі анықталған. Ой, сұмдығай. Әй, осы Ресейден бекен деп күмәндансаңыз, әртүрлі базадан винкорын тексеріп көр. Ерін бе? Тораптар ресурсы Камри қолданылған геолокацияға байланысты. Кім қалай айдаған? Майын уақытылы ауыстырды ма? Бұл көлік сатып аларда жауабы табылмайтын сұрақтар. Ендеше одометрге қарап қой керек шығар. Ол да көз қысып қояды. Шынайы жүріс анықтау үшін сандарға сену қиын. Одометрді кері айналдыру ары кетсе 15 сақ минут қо. Және 20 мың теңге. Мотор трансмиссия аспасына наразылық жоқ. Бірақ Камри сынбайды деген қыртқан әңгіме. Плюс минус басқа модельдер сияқты істен шығады және көшеде тегін шашылып жатқан бөлшектерін байқамадым. Басы бутик пен базарда табылады. Өте ликвид көлік. Камри қарастырсаңыз, әбден тексеріп зерттеп мұқият абай болыңыздар. Келесіде көріскенше. А, тоқта, тоқта, тоқта. Қай модельге тағы тез драйв сүрейік? Жазыңыздар. Аман сау болайық.